Ұлыбританияның келесі премьер-министріне консерваторлар компартиясынан түсетін екі үміткер айқындалды. Ол елдің қазіргі сыртқы істер министрі Лиз Трас мен немесе бұрынғы қаржы министрі Риши Сунак болуы мүмкін. Қос үміткерді консерваторлар партиясының депутаттары сайлады. Енді олар Тори партиясы мүшелерінің басым даусына ие болу үшін саяси таласқа түспек. Еске сала кетейік, бұған дейін консерваторлар 9 үміткерді ұсынған еді. Дауыс берудің 5 кезеңінен нәтижесінде Лиз Трас 113, ал Риши Сунак 137 дауысқа ие болды.